Жакында Аманат партиясынын жанынан жер аманат дейтин комиссия курулду. Алгачкы нәтижелери өзүнүн оң әсерлерин бере баштады. Түркістан облысында, Караганды өңірлерінде ел халықтың сенімі осы комиссияның жоғары. Мемлекет басшысының тапсырмасын, осы комиссияның тапсырмасын жүзеге асыру бағытында жергілікті атқарушы билік тарапынан, осы салаға жауапты әкімнің орынбасарларынан, аудан әкімдерінің тарапынан көзге көрінбейтін кедергілер бар. Егер біз осындай бағытта жұмыс істесек, онда бұл түпкілікті нәтижеге жете алмаймыз. Депутаттық сауалдарға мемлекеттік органдардың сапасы жауап беруі жиілеп кетті. Біз енді әр апта сайын осы министрлерді шақырып алып, ауызша жауап тыңдап отыра бермейміз ғой. Бейжай қарауға да болмайды бір мәселеге. Өйткені бұның бәрі елді толғандырып отырған мәселелер, өзекті мәселелер. Олардың әрқайсының артында адамдардың тағдыры тұр. Бұлай жалғаса беретін болса, әрине біз жекелеген үкімет мүшелеріне тиісті баға немесе тиісті шара қолдануға заң жүзінде мүмкіндігіміз бар.